Hi, welcome back to English with Жадра. Бүгін сіздермен elementary деңгейінде food and drink тақырыбында, яғни тағам мен сусындар тақырыбында ағылшын тіліндегі сөздерді қалай айтатынымызды үйренеміз. Ең бірінші видеода ағылшын тілінің сөздері және аудармалары айтылады, және видеоның соңында сол сөздермен өз білімдеріңізді тексеруіңізге болады. Ал кеттік. Bread, naan, butter, май, cereal, хлопья, cheese, ірімшік, eggs, жұмыртқалар, джем, sugar, шекер, coffee, кофе, milk, сүт, juice, шырын, tea, шай, toast, тост, fish, балық, meat, ет, chicken, тауық, oil, сұйық май, pasta, макарон, rice, күріш, carrot, сәбіз, mushrooms, саңырауқұлақтар, onion, пияз, potatoes, картоп, tomatoes, қызанақтар, oranges, апельсин, bananas, банандар, apples, алмалар, grapes, жүзім, pineapple, ананас, biscuits, печенье, chocolate, шоколад, cake, торт, ice cream, балмұздақ, sandwiches, сэндвичтер, sweets, тәттілер. Ал енді өз білімізді тексерейік. Дұрыс жауап шықпай тұрып, сөзді айтып үлгеріңіз. Fish, балық. Cereal, хлопья. Pasta, макарон. Onion, пияз. Biscuits, печенье. Видеоның соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Лайк басып, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. See you!